аллах тағаланың өз құлдарына берген нығметтерінен оларға өзіне бағынушылық істерін жасайтын және сол істері үшін сауаптары еселенетін әрі олар раббысына жақындауда ара жарысатын маусымдарды жасауы міне сондай игілікке мол маусымдардан зүл айының алғашқы он күні өйткені аллах тағала осы күндерге салған өз пенделеріне деген нығметтері мен жомарттықтары өте көп әрі бұл күндердің ішінде тәруия күні арафа күні және құрбан шалу күні бар бұл он күннің қадір қасиеті өте ұлы болғандықтан аллах тағала олармен ант етіп уәл фәжр таңмен және он түнмен ант деді әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам олар дүниенің ең жақсы күндері деп хабарлап дүниенің ең жақсы күндері бұл он күн яғни зул айының алғашқы он күні деді әбу усман нахди салиқалы әуелгі мұсылмандар сәлафтар үш он күндікті ұлықтайтын яғни рамазан айының соңғы он түнін зульхиджа айының алғашқы он күнін және мухаррам айының алғашқы он күнін деген бұл он күндікті немен қарсы алып өткізуіміз қажет ибн аббастың сөздерінен Аллах елшісінің оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын былай деген хабарланады аллах үшін зул хиджа айының алғашқы он күнінде жасалған игі амалдардан түрек амалдар жоқ одан тіпті аллахтың жолындағы джихадта ма деп сұраған кезде ол егер өмірі мен мал мүлкін қауіпке салып Аллах жолына шыққан әрі осылардың ешқайсысын қайтып алып келмеген адамды санамасақ онда тіпті аллахтың жолындағы джихадта деп жауап берді әрі осы игі амалдарға ғибадаттың әр қандай түрлері ораза да намаз да қажылықта зікірде Аллах тағаланы тәкбірмен ұлықтау да құран оқуда жақсылыққа мал мүлік сарп етуде әрі басқа ғибадаттар да жатады әрі осы күндерде бекітілген амалдардан зулхиджаның оныншы яғни айт күніне дейінгі күндерінде ораза ұстау пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын кейбір әйелдері аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалям зул айының алғашқы тоғыз күнінде ораза ұстайтын дегені жеткізіледі әсіресе өткен және алдағы жылдың күнәларын өшіретін арафа күніндегі ұсталатын ораза әрі сол игі амалдардан Аллахты зікір ету және тәкбірлер айту аллах тағала былай деді сондай ақ өздеріне берілген малдардың үстінен белгілі күндерде аллаһтың атын зікір етсін яғни зулхиджа айының он күнінде әрі сол игі амалдардан қажылық ол осы он күнде жасалатын амалдардың ең жақсысы аллахтың елшісі саллаллаху алейхи аалм мәбрур яғни қабыл болған қажылықтың сыйы жәннаттан өзге еш нәрсе емес деген әрі сол игі амалдарға құрбан шалу утхияда жатады әрі кім құрбан шалуды ниет етсе сол зульхиджа айының кірген күнінен бастап құрбандығын шалғанына дейін шашын тырнағын алудан тыйылуы қажет